Армысыздарға тікелей эфирде анығын айтқанда хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулы. Кешелі бүгін елордамызда әлемдік және дәстүрлі діндер съезі хатшылығының отырысы өткен белгілі. Біз бүгін осы әлемдік рухани көшбасшылардың бас қосуында талқыланған мәселелер жөнінде әңгіме қозғамақпыз. Студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты әріптесіміз Дана Нұржігіт. Қош келдің, Дана, студиямызға. Кеш жарық, Еркін, кеш жарық, қымбатты көрермендер. Ең алғашқы сұрағым, енді осы съез хатшылығында талқыланған негізгі мәселелерге тоқтала кетсеңіз. Рахмет. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің хатшылығының 19-шы отырысы аяқталды. Мен сөз басын осы съездің, осы жаһандық дінаралық диалогтың бастауына барғым келіп отыр сөз басында. Жалпы естеріңізде болса, қымбатты көрермендер, Еркін, 2003 жылы басталған съезд тарихы соған әсер еткен оқиғаларды айта кетпеу дұрыс болмайды. 2001 жылы, биыл 20 жыл болды. Нью-Йоркте болған қасірет. Дүниежүзілік сауда орталығына террористік шабуыл жасалып, сол жерде болған оқиға бүкіл әлем жұртшылығын дүрліктіріп, дүние төңкеріліп түсті деп айтсақ қателеспейміз. Естеріңізде болса, дәл сол кезде 20 жыл бұрын әсіресе ислам дініне қатыстырып айтылатын террористік әрекет болсын, бір баз біреулердің айтылған әңгімесі болсын, бүкіл қара ниеттің бәрі осы ислам дінінен бастау алады деген сөзден басталатын. Еуропадағы кейбір газеттердің Мұхаммед пайғамбар туралы жазылған мақалалары, әжуа болып шыққан суреттері, карикатуралары, осының бәрі дінаралық кекілжіңдерге, белгілі бір жерлердегі қарым-қатынастардың бұзылуы адамдар арасындағы түсініспеушіліктер, түрлі ұлтаралық, дінаралық кекілжің шиеленіс жағдайлардың орын алып жатқандарына куә болдық. Міне осындай оқиғалардың, осындай контексттердің ортасында Қазақстан Орталық Азиядағы белді мемлекет ретінде ол кезде президентіміз, тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жаһандық диалог керек. Дінаралық қақтығыстарды тоқтату үшін, келісімге келу үшін, сабырлыққа шақырып, шыдамдылыққа шақырып, 2003 жылы Еуразияның кіндігі болған Астана қаламыз, Нұрсұлтан қаласына, ол кездегі Астана қаласына осылай әлем діндерінің басшыларын, лидерлерін шақырған болатын. Әрине, бұл бұрын-соңды болмаған оқиға еді. Бұл қалай болады? Бұндай жиынның күн тәртібі қалай деп жазылады екен? Қандай дүниелер талқыланады? Тіпті дастархан басына бір-біріне қарама-қарсы отырмайтын, бір жерден отырып шай ішпейтін, әңгіме қозғамайтын адамдардың бір дастархан басына келіп, дұға оқитын, диалог құратын, осындай жиын бола ма, болмай ма, осының бәрі не ғайбыл еді сол заманда. Ол кезден бері мінекей 18 жыл өтіпті. 2003 жылдан бастап, 3 жылда бір рет бұл үлкен жиын бүгінде дәстүрге айналды. Соңғы рет бұндай жиын 18 жылы өткен екен. Бұл енді екінші дүмпу. Біздің өмірімізді өзгерткен, бұған дейін және енді бұдан кейін дейтін пандемия деген ұғымға құбылысқа келіп тірелеміз. Қазір де біздің өміріміз екіге жарылды. Әрине, жаңа кезеңде бүкіл өміріміздің барлық саласында түбегейлі өзгерістер жүріп жатыр. Және 2003 жылы айтылған кекілжіңдер, шиеленістер сол кезде өзектеді, бүгін одан да өзекті болып, қазір тіпті жаһандық диалогқа 2003 жылы, келген делегациялардан одан да көбірек азаматтардың жиылғаны керек болып тұр. Және ол кездегі ұшыққан жағдайдан қазір цифровизациялық заман, яғни сандық заманда бізде әлеуметтік желілер, ақпараттың нөпірі және ақпараттық соғыстың, ақпараттық қауіпсіздік
тың өте өзекті дүние екен түсіне отырып, біз бұндай жиынға көзбегөз отырып айтылатын әңгімелер көп. Пандемиядан кейінгі өміріміз қандай болады деген сұраққа жауап іздеу мақсатында, әрине, алдымен хатшылықтың бастауымен, одан кейін дінаралық съездің уақытын белгілеп, енді бір сөзге келіп, бір уақытты белгілеп, бәріміз осы уақытта Астанада, Нұр-Султан қаласында жиналайық деген бітімгерлік әңгіме айтылды. Жақсы. Енді жалпы енді осы хатшылықтың отырысы барысында әртүрлі және екі жақты кездесулер ұйымдастырылды. Сонда енді өзіңізде сондай іс-шараларға қатыстыңыз ғой. Соның барысында бір түйген ойларыңыз болса, мысалға түрлі дін өкілдерімен кездесулер өтті, мысалға қандай бір өзіңіздің көкейіңізде қалған мәселелер болды? Иә, еркін, дұрыс айтасың. 20 елден келген әлемдік діндер мен конфессиялардың және халықаралық ұйымдардың өкілдері қатысты. Жаңалықтар қызметінің көрсетіп жүрген әрбір шығарылымында осы хатшылықтың басында отырған Мәулен Сағатханұлы Әшімбаев мырзаның осындай кездесулердің бір күнде бірнешеуін өткізіп жатқан көрермен білетін шығар деп ойлаймын. Соның бірінде мен өзім де қатыстым. Келесі съезге, яғни 7-ші съезге шақырылып, осындай дінаралық диалогқа қатысыңыз, сіздің де айтарыңыз бар шығар, ұсыныстарыңыз бар шығар деп осындай съезге бірінші рет англикан шіркеуінің өкілде шақырылды. Егер көрермен бізді көріп отырған көрермен білет деп сенем, мен архиепископ Кентерберейский деген өте осы христиан дінінің, англикан дінінің басшысы, абыройы, беделі өте жоғары адамның өкілі Джо Бейли Уэллс деген азаматша келді. Мен сол екі жақты кездесудің куәсі болдым. Мәулен Сағатханұлы сол диалогты жүргізді. Басында бұл кісі біздің пленарлық жиналыстар отыратын залға кіріп, Қазақстанға бірінші рет келуім, өздеріңізді бірінші рет көруім, сондықтан осы мемлекеттің парламенті жөнінде маған аз-маз ақпарат берсеңіз деп, мен ол кісіні сенаторлар отыратын жиналыс өтетін залға кіргізіп, айтқан жаңағы өтінішін орындадым. Ол кісі әйел ретінде болу керек, маған қойған сауалында парламент сенатының қанша мүшесі әйел адамдар деп сұрады. Мен айттым, 9 әйел жұмыс істейді депутат ретінде, деп сөйтіп айтып едім, ол кісі күлді. Ондай көп емес екенсіз ғой. Мен де англикан шіркеуінің ер азаматтар боп, ер азаматтар епископтардың арасында англикан шіркеуіндегі епископ әйелдердің әрі бірегейімін деп айтты. Және парламенттегі әйелдердің саны көбейе ме деп сұрады. Біздің саясат туралы сұрады. Мен айттым, әрине, біздің мемлекеттің бүгінгі бет алысы 30%-дық квота, яғни біздің парламентте жастардың көбейгенін құп көріп отырмыз, әйел азаматтардың көп болуын құп көріп отырмыз, сондықтан біздің қатарымыз көбейеді, оған сенімдімін деп жауап бердім. Және сол екі жақты кездесуде Уэллс ханымның өз тарапынан айтқан ұсыныстары, өйткені бұл съезд хатшылығы енді 3 жылда бір рет өткізілетін съезд тоқтап қалмайды. 3 жылдың арасында әрине хатшылық жұмыс істейді, хатшылықта болашақ съездердің күн тәртібі талқыланады, сондықтан әрбір келген қонақтың, келемін деп ниет білдірген қонақтың пікірі біз үшін өте құнды. Уэллс ханымның бізге айтқан ұсынысы осы жаһандану диалогының арасында бір сессияны климаттың өзгеруіне арнасаңыз қалай болады деді. Және бұл кісіні өте мазалайтын сұрақ, жалпы Қазақстанның қоғамдық өмірінде, саяси өмірінде әйелдердің үлес санының көбейгеніне де бұл кісі өте мүдделік танытты. Климаттық жағдайды талқылау, әрине, мен түсініп отырмын, Ұлыбритания бұл арал мемлекет, сондықтан айналасын су қоршаған мемлекет үшін бұл өте өзекті мәселе. Бірақ біз өз тарапымыздан айтқанымыз, көшпенділер мәдениеті үшін, табиғатпен біте қайнасқан, аттың ұлағында ойнап өскен қазақ үшін, біз табиғатпен біте қайнасқан ұлт болғандықтан,
табиғаттың өзгерісіне бізде алаңдаушылық танытып отырмыз. Сондықтан бұл жалпы жаһандық проблема. Сондықтан дінаралық, конфессияаралық осындай жиында бұл тақырыпта қалыс қалмау керек деп біз ол кісінің сөзін де құп көріп соны талқыласақ, сіз өзіңіз келсеңіз, я болмаса англикан шіркеуінің басында отырған архиепископтың өзі келсе, тіпті жақсы болар еді деген ұсыныс айттық. Енді оны уақыт көрсетеді, бірақ дәл осы климаттың өзгеруі және әйелдер санының үлесінің көбейгені туралы өзінің ұсынысын Ұлыбританиядан келген Джо Бейли Уэллс айтып өтті. Жақсы. Енді осы хатшылықтың отырысын жүргізген және өзіңді атап өттің, сенат спикері Мәулет Сағатханұлы, пандемияның маңызды сабағы қоғамда рухани және адамгершілік құндылықтарға назар аударыла бастағанын бас айтқан екен. Осы ретте рухани көшбасшылардың рөлі арта түскені сөзсіз деді. Ол осыған байланысты қоятын сұрағым, мысалға, өз еліміздегі мына дін саласындағы рухани көшбасшыларға қандай басты мәселелерге алда уақытта назар аудару керек деген бір жаңаға айтылған әңгімеден шығады. Джо Бейли Уэллс бұл англикан шіркеуіндегі епископ әйел. Сол кезде менің ойыма келді. Біздегі ислам дінінің мешіттердегі ер азаматтар, қайраткерлер, теологтар, негізінен ер азаматтар, ер кісілер. Көбінесе? Дұрыс айтасыз. Неге мұсылман дінінің қайраткер әйелдері белсенді емес? Мысалы, парламентте талқыланып жатқан көптеген мәселелер отбасылық құндылықтарға байланысты. Аналардың да мәселесі. Отбасындағы зорлық-зомбылық, балалардың құқығы, мысалға, бүгінгі кибербуллинг жағдайының өзі, толық емес отбасылар бар. Бір ата-анасынан айырылған отбасылар, жалғыз басты аналар бар. Соның бәрін кейде ер азаматқа айтып отыруы, әйел бола тұрып, кейде ыңғайсыз, кейде біздің әйелдер ашыла бермейді ондай дүниелерде. Сондықтан осы жерде заң шығарушы органның өкілі ретінде, мен мысалы депутатқа, қызық болар еді. Егер біздің мешіттің өкілдерінің арасында белсенді әйел азаматтар болатын болса, дінді ұстанып отырған, және оны насихаттап отырған, сауатты уағыздап отырған әйелдердің, сол әйелдермен болған, жалғыз бастаналармен болған әңгімелері, зорлық-зомбылық көрген отбасыларында сөйлескен азаматтармен болған әңгіменің осындай болады екен, мынандай құқықтарын қорғалу керек екен деген бір талқылауларға қатысатын болса, әрине бұл бізге үлкен азық болар еді. Заң шығарушы органдарға бұл ертең үлкен, қалай десем екен, көптеген әлеуметтік мәселелердің шешілу жолдарын табуға және ұсыныс айтуға бізге өте жақсы тетік болар еді деп едім. Міне осындай жағдайда әйел азаматтардың осы дін өкілі ретінде келіп, ортада арағайындық жасаса, дәнекер болса, нұр үстіне нұр болар еді деген ой келді. Өте жақсы. Енді осы жиынға мысалға көптеген халықаралық ұйымдардың өкілдері де қатысқан екен, Біріккен ұлттар ұйымынан бастап. Сол халықаралық өкілдердің жалпы осы діндер съезіне қатысты пікірлері қандай болды? Әрине, бүгін қатыгездікке толы кезеңде, теңсіздікке толы кезеңде, әсіресе мына расизмнің бас көтеріп жатқан кезі, сондай ақ басқа теңсіздіктер, бұл баяғы пандемияға дейін келе жатқан теңсіздікке қосылған тағы бір теңсіздіктің тағы бір түрі цифрлық теңсіздік, сондай ақ вакцинаға қолжетімділікке байланысты теңсіздік. Кейбір мемлекеттер, біздің мемлекетте, құдайға тәубе деп айтайық, өзіміздің вакцина шығарылып жатыр. Тіпті вакцинаның бірнеше түрінің таңдауға біздің құқымыз бар, жағдайымыз бар, мүмкіндігіміз бар. Ал кейбір мемлекеттер оны тіпті қол жеткізудің өзі бір арман. Не ғайбыл? Сондықтан міне осындай теңсіздікке, қарама-қайшылықтарға, шиеленістерге толы заманда адами құндылықтарға оралу, отбасы құндылықтарына оралу және соны аксиома ретінде қабылдау, екінші параллельде өмір сүрмей, виртуалды параллельде өмір сүрмей, бүгінгі өмірмен, қарапайым адамның өмірмен, соның көзқарасымен қарап отырып, адамгершілік таныту, қарапайымдылыққа шақыру, шынайы өмірге шақыру, мәңгілік құндылықтарға шақыру,
бұл өте өзекті мәселе болғандықтан осындай дінаралық диалогқа біз қазір зәру болып отырмыз десек артық айтқандық емес. Сондықтан бізге келген 20 елдің өкілі, түрлі қоғамдық ұйымдар, түрлі діндердің, конфессиялардың өкілдерінің барлығы айтқаны осы, Орталық Азиядағы осындай диалогтың бастаушысы болған Қазақстан пандемияға дейін қандай үлгі көрсетсе, пандемиядан кейінгі бейбіт, қауіпсіз өмірді талқылауда да белсенділік танытып, басымызды қосайық. Біз белсенділігімізді, бұған дейін болған белсенділігімізді төмендетпей, бәсейтпей, одан сайын үдете түсуіміз қажет. Өмір мұнымен тоқтап қалған жоқ. Пандемиядан кейінде өмір бар. Қанша адам жақындарын жоғалтып жатыр. Қанша адам тапқан табысынан қағылып жатыр. Мынандай қиын жағдайда, экономикалық дағдарыста, геосаяси түрлі шиеленістерде біз бір-бірімізге тірек болуымыз керек деп, қауіпсіз өмірдің ертеңін ойлаған Қазақстанның осы жиынның басы қасында жүргені, барлығына үндеу тастағаны, әлемге үндеу тастағаны, әрине жан-жақты қолдау тауып жатыр. Өте жақсы. Енді жалпы жаңа рухани құндылықтар дегеннен шығады. Біз енді өзіңде бізде мысалға рухани осы мына әсіресе мына ақпарат құралдары саласына қатысымыз бар ғой. Жалпы енді еліміздегі осы рухани құндылықтарды дәріптеу контентінің қазіргі деңгейіне қандай баға берер едің? Әлде жетіспей жатқан қандай тұстарымыз бар? Иә, Еркін, бұл менің шынын айтсам, өзімнің адами, журналист ретіндегі, ана ретіндегі, азамат ретіндегі жанайқайым деп айтсам, артық емес. Мен бұл жөнінде депутаттық сауал да жолдаған болатынмын. Әсіресе журналистердің осындай таңдау алдында үнемі жүретіні, біз рейтинг қоямыз деп көп жағдайда осындай мәнді, мағыналы, салмақты хабарларды хайп қуатын жаңалықтарға, бульварлық прессаның алдына жығып беретініміз, бұл бүгін жылап тұрып айтатын өте кесел, үлкен кесел біз үшін. Рейтинг деген кезде біз ар жағында, рейтингтің ар жағында осыны көріп отырған балаларымыз қалай болады екен деп ойламаймыз. Осыны тіпті қарамаса да өтіп бара жатып құлағы шалған баланың ертеңгі күні тәрбиесі қандай болады деп түп тамырына біз көп ойлай бермейміз. Сондықтан мына ұлтаралық діндер съезі дегенмен съез жиын деп қана көреміз, ал бұның түп тамырында тәрбие басы, мәдениет, біздің тарихымыз, бір-бірімізге сыйластығымыз жатыр. Ал жалпы алатын болсақ, қоғамдағы басқа проблемалар, тіпті коррупцияның өзі, тіпті бір-бірімізге зорлық, зомбылық жасауымыздың өзі, бұл бір-бірімен ажырамайтын құбылыстар. Адам мәдениетсіз болса, құндылықтардан жұрдай болса, егер ол қаныпезер болатын болса, егер ол діни фанатизмге, діни көрсоқырлыққа жақын адам болатын болса, ол ештеңенің алдында тоқтамайды. Оған баланың тәрбиесі не, оған адамзаттың құндылығы не, бәрін аттап кете береді. Сондықтан бүгінгі біз айтып отырған тақырып дінаралық түсіністік, жаһандық диалог, ұлтараздықты тоқтату, осының бәрі бір ғана сөзбен жиын деп айтсақ, ал жиынның ар жағында көп деген проблемалардың шешімін табуға деген ұмтылыс. Жақсы, онда студиямызға келіп, келер сұхбат берген үшін сізге көрермендеріміздің атынан шынайы алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біздің хабарымыз аяқталды. Әр мәселенің анығын айта білейік. Сау болыңыздар.